2011 жылғы араб көктемі төңкерілісінен кейін арада 4 жыл өтсе де мысырлықтар әлі ешие алмай отыр. Ел астанасы Каирдің өзінде көптеген тұрғындар тұрақты күнкөріс көзін таба алмай аш жалаңаш тіршілік кешуде. Бала шағасына күнделікті тамақ табу үшін тіпті нәзік жандылар ер адамның қолынан келе бермейтін ауыр жұмыспен айналысуға мәжбүр. Осындай қиыншылықты басынан кешіріп отырған мысырлық әйел туралы Ернат Қашқынов әңгімелейді. 51 жастағы Амал Ахмет екі баланың анасы. Күйеуінен 20 жасында жесір қалып, сол кәсіпті меңгерді. Тапқан ақшасын үнемдейтін соншалық жұмысқа қажетті қолғаппен көз қорғайтын құралды алмайды. Мен бұл іспен 7 жасымнан бері айналысып келем. Ұсталық әкемнен дарыған. Балаларымды жетілдіру үшін осындай ауыр жұмыспен айналысуға мәжбүрмін. Ұлым 5, қызым 2 жаста болғанда жесір қалдым. Амал осы балалары мен көрген бейнетті көрмей, дұрыс білім алып, лайықты жұмысқа тұрып, жақсы өмір сүрсе екен деп армандайды. Осы бейнет тартып, күні бойғы еңбегіме табатыным 3 ақш долларына да жетпейді. Осы ақшаға үйге қайтар жолда балаларыма тамақ ала кетем. Солардың өмірі жақсы болса дейм. Қазір қызым Каир университетінде оқиды. Мысырда өндіріс саласында ел адамның еңбек етуі мүлде кездеспейтін жағдай, сондықтан Амалдың пышақ жасағанына үлкен қарайтындар көп. Адамдар әйел осындай іспен қалай айналысады деп таңғалып жатады. Бірақ менің басқа нәпақа табатын амалым жоқ. Үкімет маған осы кәсібімді аяғынан тұрғызуға көмек берсе деп армандаймын. Жұмыссыз сенделіп жүрген ұлыма ақша табуға мүмкіндік берер едім. Мысырда бала шағасын өсірсем екен деп әрең күнелтіп жүрген жалғыз амал емес. Перғауындар еліндегі халықтың 40% сіңірі шыққан кедей. Жұмыссыздық деңгейі 20%-дан асады. Ернат Қашқынов, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.